Париждегі сапарымыз әрі қарай жалғасады. Француз тілін бала кезден жақсы көрем. Мектепте осы тілді оқыдым. Гүлжахан Татейм үйреткен «Алуэтті, жантелі алуэтті» әнін Париж көшенелерінде ыңылдап айтып келемін. Сонымен сторист айтып кеткен «Триумфальна арка» дегеніміз осы. Наполеон Бонапарттың ол әскеріне арналған үміт пен сенім құрметіне салдырылған. Оны тұрғызуға 30 жыл кеткен екен. Ескерткішке келген турист көп ақ. Кезек күтуге еріп, арканың үстіне шықпай-ақ қояйық деп шештік. Кейін француздардың дәмі тіл үйіретін тамақтарын жеп алып, отель Деляпаева отеліне қалай жүрдік. Бұл отельдің тарихы қызық. Альбино Деляпаева атты графиня жас кезінде осы көшеде такси көлігінен құлап жарақат алған екен. Содан өзіне тура осы көшеде отель саламын деп уәде беріпті. Кейін бұл отельде атақты адамдарды қонақ етіп, тамаша күндер кешкен. Айтпақшы, барсақ бұл отель жабық екен. Бірақ есікті ашқан джентльмен кісі бізді тегін кіргізіп аралауға рұқсат берді. Содан соң әйгілі еврей банкирлерінің әулетінен шыққан граф Мозес де Камонда музейіне бардық. Бұл сарай оның ата-анасынан мұраға қалған. Граф оны 18-ші ғасырдағы ең әсерлі коллекцияларын орналастыру үшін сарайды жаңадан тұрғызған екен. Музейде жүргенде өзіме келген ең күшті инсайт: нені болсын, шын ғашық болып, асқан махаббатпен жасасаң, өз заманыңның ғана емес, болашақ ұрпақты да таң қалдырар тұлға болып тарихта қалады екенсің. Одан әрі атақты Роден музейіне жол тарттық. Бұл музейде француз скульпторы Огюст Роденнің жұмыстарын тамашаладық. Музейге жылына 700 мыңнан асам адам келеді екен. Роденнің ойшыл адам мүсініне қарап, ой толғап, өзіме біраз идея түйіп, тамық қақпасын көріп, «Эй, Алла!» деп, ал аты шулып, поцелуй мүсініне қарап, «Пай, пай!» шіркін деп шықтым. Осылай Париж кеші басталды. Кеш жақсы өтсін.